Ендеше лекциямызды тыңдасаңыздар, біздің Атажұрт каналына тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Әрбір басқан лайк комментарий ол басқа қазақтың біздің видеоны көруіне себепші болады. Енді қызық, әлгінде жарияладық. Мынау Америкадағы телеканал қазірде халықтарайын бақылайтын ақпарат жариялаған. Ол ақпарат бойынша енді қызық, бұл Американыңызда қызық. Мына екі шалдың әлегі деп мен енді әзілдеп тұрып тараттым мысалы. Мен оқып жүрейін. Америкадағы Байден Трамп екі шалдың әлегі туралы, Қазақстандағы Назарбай Тоқай екі шалдың әлегінен еш шыққан қазақтарға қысыр кеңес әңгіме. NBC-дің жазуынша 60% америкалық Трамптың қайта сайланғанын қаламайды екен. Мұның үштен бірі Республикашылдар партиясынан екен. Ал енді америкалықтардың 70%-ы Байден шалдың қайта сайланғанын қаламайды екен. Оның ішінде 51%-ы сол Демократтар партиясының өзінікі екен. Демек, бұл не нәрсе? Америкада бір тың күш билікке келуі мүмкін. Тың күш. Байден демес, Трамп демес, бір тың күш билікке келуі мүмкін. Міне, Трамптың өзі соттан сот болып көз ашылмай кетті. Енді тұқтап болғанда оған баяғыда бір қатынға серілік жасап қойды деп бір жаңағы бәдік фильм түсіретін қатынмен былық болып ол болып. Енді Байден шалдың інісі Украинаның бір энергетика компаниясымен былығы бар деп оған қозғал. О, Байден шалдың қантыр деген ұлы бар, онымен ию-ию болып. Қысқасы, мына екі шалдың әлегінен америкалықтар жалыққан сияқты. Міне екі шалдан көрі Америкаға шыншы бір тың күш келсе, ол кім болуы мүмкін? Кім болуы мүмкін? Қазір міне Қытай қайтадан Американың мемлекеттік заемдарын сатып алып жатыр. Қытайдың қолында қазір бүкіл Американың заемын сатып алушы, мемлекеттік қарызын сатып алушы, ол дүние бойынша бірінші Қытай. Неге? Ол сол арқылы Америкамен өзінің бір қатынасын ұстап отырмақшы. Себебі ана мемлекеттік заем оның қолында. Көбі. Ал Америка қызық. Американың көп сыртқы саясатын мен өзім түсініп жатырмын деген сайын түсінбей бара жатқан сияқтымын. Ол өзінің жауына өзінің ең сенімді нәрсесін сата береді. Мен кейде Американы түсінбей қалам. Кейде өте сенімді ма? Алсаң ал, бәрібір доллар менің қолымда, принтер менің қолымда дей ма? Бірақ ол принтердің өзі. Жекеменшік компания. Америка өкіметі сол доллар басатын компаниядан ана көк қағазды сатып алады. Оны да мен түсінбей жүрмін сөздің шына. Бұл дүние жүзіндегі бір таңғажайып жүйе Америка деген. Бүкіл қару-жарақ жекеменшік компания өндіреді. Ал енді оны саудалауды, қай елге сатуды конгресс шешеді. Президент те шешпейді, конгресс шешеді. Ал ол жаңа қару-жарақ компаниясына ақшаны мемлекет төлейді Американың қорғаныс үшін. Сосын ол сатып алған қару-жарағын Украинаға жылуға көмек қатайды. Қызық енді. Мен кеше бір қызық фильм көрдім. Қандай фильм еді? Анау Том Ханкс ойнаған фильм, кезінде бір сенатордың мына Совет армиясы Ауғанға басып кірген кездегі конгрессменнің сол Ауғанстанға барып өз көзімен көріп, бәле миллион паштун Совет әскері басып кіргенде Пакистан жеріне не қашып барады, сол Пакистан жеріндегі құжынаған ауғандарды көріп әлгі жылап еңірейді. Ортада анау жуан ауыз әт сұлу қыз бар, сұлу келіншек. Ол да бір саяси жаңағы үлкен бір активистің рөлін ойнаған. Ана фильмнің аты немене дей, ұмытып отырмын. Астына комментарийге жазам, кеше көрдім. Енді ескі фильм, ескі фильм.